Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Özlerinizge belgili, qazirge qoğamdagı eng özekti meselelerden biri bul yerli zayıflardın ortasındagı kekildingdir. Soның артынан көптеген ажырасуулар, көптеген перзенттердин тириде жетим болуп калуулары, канчадан канча перзенттердин балалар үйүнө тапшырууларынын зардаптары, әсерлери болуп жатыр. Жалпы коомдогу кикилжиңдерге не нерсе түрткүл болуп жатыр? Не нерсе себеп болуп жатыр? Менин оюмча, коомубуздагы негизги түйткүлдөргө себеп болуп жаткан нерсе коомдогу кээбир кате түшүнүктөр калыпташкан. Бир нече кате түшүнүктөрдү атап өткүм келип жатыр. Иншалла сол кате түшүнүктөрдү биздер тууралайтын болсак, сонда коомдогу азыр көрүп жаткан түйткүлдөрдүн көбүсү орун алмайтын болот. Эрли зайыптылардын арасы татуу тәтти болот деп ойлойбуз. Эң биринчи кате түшүнүк бул эр кишилердин әйел адамга нәпақа тауып беруін, үй жаймен қамтамасыз етуін эр кишилер бир міндетсінетін амал, немесе бір әйеліне жасап жатқан жақсылығы ретінде санайды. Бұл өте үлкен қате түсінік болып табылады. Неге? Өйткені еркектің әйелге жақсылық жасауы, еркектің әйелге нәпақасын беруі, еркектің әйелге жаңағы не дейді, үй жайымен қамтамасыз етіп беруі, бұл шариғатта еркектің мойнына міндет етілген шарт болып табылады. Алла тағала мәселен еркекті әйелге бастық еткен кезде уа бима анфақу деген, яғни еркек адам бастық не үшін? Әйелге жаңағы нәпақасын тауып берген үшін, жататын жерін тауып бергендігі үшін еркек әйелге бастық деген. Ал еркектер келіп алып, мен саған ақша тауып беріп жатырмын, мен саған анау тауып беріп жатырмын, мынау тауып беріп жатырмын деуге, деп міндетсінуге ешқандай құқықтары, ешқандай ақылары жоқ. Осыны жақсылап түсіну керек. Екінші қате пікір. Бұл әдет-ғұрып бойынша, дәстүр бойынша әйелдердің күйеулеріне, жұбайларына қызмет қылуын қате деп ойлау әйелдерде болады бұл әдет, иә? Солай деп ойлау қалыптасқан. Бұл да қате түсінік. Неге? Өйткені әйелдердің күйеулеріне қызмет қылуын шариғатта уәжіп, яғни міндетті амал болып табылады, әрі дәстүрімізде де міндетті амал болып табылады. Шариғатқа келетін болсақ, бір күні Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның қызы Фатима анамыз жұбайы Али радиаллаху анхудан үйге бір қызметші алып келіп беруді сұрайды. Сонда Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға келеді екеуі. Сонда Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Фатима анамызға үйдің жұмыстарын істейсің деп міндеттейді де, Али радиаллаху анхуға түздің жұмыстарын істейсің деп міндеттейді. Осы хадисті дәлел қылып біздің Абу Ханифа радиаллаху анхудың мазхабы әйел адам күйеуіне қызмет қылуға міндетті, яғни уәжіп амал дейді. Ол уәжіп деген не нәрсе? Қашан әйел күйеуіне қызмет қылатын болса, онда ол сауапқа кенеледі. Өте үлкен сауапқа кенеледі. Ал қызмет қылмайтын болса, мәселен, тамағын пісіріп бермейтін болса, кірін жуып бермейтін болса, сол сияқты енді дәстүр бойынша, әдет-ғұрпымыз бойынша қызмет қылу керек болған нәрсені істемейтін болса, онда ол әйел күнәға батады деген сөз. Ал дәстүрімізге келетін болсақ, дәстүрімізде сан ғасырлардан бері апа әжелеріміз, аналарымыз, әкелерімізге, аталарымызға қызмет қылған. Сол игі, сол жақсы істің жалғасы ретінде біз де осын жалғастырсақ, көптеген түйткілдердің алдын алған боламыз. Үшінші қате түсінік бұл еркектерде әйелдердің үстіне жаңағы бастық болуды неді зұлым көрсету, жәбір көрсету, оған бір залал беру деп қабылдайтындар бар. Оның жаңағы шариғат міндеттеген, шариғат әйелге өз берген құқықтардан тыю деп санайтындар бар. Ол да дұрыс емес. Алла тағала мәселен әйелге құқықтар берген, еркекке де құқықтар берген. Еркек адам бастық дегенде ол бастықтық деген ол бір мәртебе, дәреже болудан бұрын еркек адам үшін
Kızmet ol. Kızmet. Erkek adam әйеліне қызмет қылу деген сөзді білдіреді. Яғни, мейірімін төгу, әйеліне жақсылық жасау, әйелін қорғау және жанұяның, отбасының ісін атқару, отбасының ісін басқару дегенді білдіреді. Неге? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қоштасу хутбасында, қоштасу қажылығында "Истаусу бин нисаи хайра" деген хадисі бар. Яғни, әйелдерге жақсылық жасаңдар деп өсиет айтқан қоштасу қажылығында. Сол үшін бұл еркектің басшылық қылуы әйелге, бұл жәбір көрсету емес, оны қорғауы деген нәрсені түсінген кезімізде ғана көптеген түйткілдеріміз шешіледі. Кейін төртінші түйткіл, төртінші қате ұғым, қате түсінік, бұл көпшілік жаңағы ерлі-зайыптылар үйленуде мақсат төсек ләззатын қандыру ғана деп ойлайды. Әрине, үйленуден мақсаттардың бірі мақсатына жатады, төсек ләззатын қандыру. Көптеген бір мақсаттарына жатады. Бірақ тек қана төсек ләззаты бұл негізгі мақсат емес. Бізде мәселен, бала сүю, отанның мәселен, халықтың санын көбейту деген сияқты мақсат бар. Немесе ерлі-зайыптылардың бір-біріне деген махаббат қою деген мақсат бар. Немесе жаңағы қоғамдағы азғындықтың алдын алу деген мақсат бар. Өте көп мақсаттар бар. Сол мақсаттардың бірі бұл төсек қатынасы сол мақсаттардың бірі. Яғни көп мақсаттардың бірі негізгі мақсат емес. Яғни бүкіл нәрсені соған апарып тіреп қоюға да болмайды. Ал егер де төсек қатынасы үйленуден мақсат тек қана төсек қатынасын қандыру ғана, одан басқа ешқандай пайда жоқ деп санайтын болса, онда адам адам емес, хайуан болып қалған. Хайуандар ол жаңағы төсек қатынасын қандырады, болып кете береді. Ал одан басқа жауапкершіліктер бар. Бала бағу, бала тәрбиелеу, махаббат қою деген сияқты жаңа атап өттік қой. Сол мақсаттарды да орындағанымыз дұрыс болады. Кейін тағы бесінші қате түсінік бұл әйел кісілердің күйеулеріне бой ұсынуы. Бұл бір биленіп қалу, бұл бір енді өзін әйел еркектен төмен сақтап қалу деп түсінуі. Жалпы, әйел адам күйеуіне салт дәстүр бойынша, әдет ғұрып бойынша бағынатын болса, онда ол құл болып қалғанын білдірмейді. Онда ол оның құқығы тапталып кеткенін білдірмейді. Неге? Өйткені мәселен қараңыз. Бір үлкен фирма бар деген бір компания бар деп айтайық. Сол компанияда әр бір жаңағы қарапайым қызметкер, мен директорға бағынбаймын, мен жаңағы представитель дейме қалай дейді, басшылыққа бағынбаймын, әргім өзі тең құқылы болу керек, әргім өзі істеу керек деп кеден бұз не болады? Компанияның ішінде бейберекетсіздік пайда болады. Кез келген жерде басшы болады, қарамағындағы адамдар соған бағынады. Басшы дегенде басшы оған зұлымдық көрсететін, жәбір көрсететін адам емес. Басшы деген сол қарамағындағы адамдардың не нәрсе лайықты, қарамағындағы адамдарға не нәрсе керек екенін, дұрыс нәрсені бағыт-бағдар беріп, дұрыс нәрсені басқаруды басшылық дейді. Немесе мәселен бір көлік кетіп баратқан кезде, көліктің ішінде 4 жолаушы болатын болса, барлығы мен рөлде отыруым керек, мен басқаруым керек дейтін болса не болады? Көлік жүрмейді. Солай емес пе? Бір адам көлікті жүргізеді, қалған 3 адам болсын, 4 адам болсын жолаушы болып кетеді. Тура сол сияқты қоғам да бұл көлік сияқты. Отбасында кішкентай бір көлік сияқты. Отбасында әке бұл басшы болады, қалғандары соған бағынады. Бұл деген сөз еркек оны бір зұлымдық көрсетеді, жәбір көрсетеді емес. Ешқандай ақыл есі бүтін еркек әйеліне болсын, бала шағасына болсын жәбір көрсетпейді. Әсіресе қазақтың кез келген еркегі әйелім дейтін, жанұям дейтін, отбасым дейтін еркектер. Сол үшін әйелдердің дәстүріміз бойынша, мыңдаған ғасырлардан бері әдет ғұрпымыз бойынша келе жатқан күйеулеріне бағынуын, бұны бір жәбірлену, құл боп қалу деп санамайық. Әрі бұл мәселеде де хадис келген. Әйел адам, мәселен, еркек адамның жәннатқа кіруі, әйел адамның жәннатқа кіруіне қарағанда қиын. Әйел адам төрт нәрсе. Иза саматил мар'ату хамсаха. Иза саллатил мар'ату хамсаха ва самат шахраха
Sosun ve hafizat farcaha ve ataat zevceha ve kîle leha udhulil cennete min ayyi babin şi'tum dima. Nemese osu manada gelet hadis. Arapçası kazır ki şeyine ismi gelmeye jatır. Hatayları bolsa. El mühim Kazakçasında aytadı. Eğer ayel 5 vaxt namaz oksa orazasın. Bir ay oraza ustaydın bolsa. Jene özün jağı las некесиз карым-катынастардан тыятын болса, әрі күйеуіне бой ұсынатын болса, оған ертең қияметте жәннаттың 8 есігі болса, сол 8 есіктің қалағаннан кір деп айтады. Қалағаннан кір деп айтады. Ал еркек адам ораза есігінен кіру үшін өте көп ораза ұстау керек. Намаз есігінен кіру үшін өте көп намаз оқу керек. Садақа есігінен кіру үшін өте көп садақа беру керек. Бірақ әйел адам осы төртеуі істеп қояды да, қалаған есігінен басын қашып тұрып кіріп кетеді. Сол төрт шарттың бірі не? Күйеуіне бағыну. Бұдан басқа өте көп деген хадистер келген. Яғни бұл мәселеде де біздің әдет-ғұрпымыз ислам дінінен алып, осы нәрсені бекіткен десек, артық кеткен болмаймыз. Және кейінгі мәселе. Кейбір жанұядағылар жайттық қой төсек қатынасы. Төсек қатынасы ешқандай маңызсыз, ешқандай керек емес. Деп санайтындар да бар екен. Біз жаңағы мәселеде айттық, төсек қатынасын ең маңызды нәрсе деп қарайтындар да айттық. Енді бұл жол не деп атырмыз? Ешқандай маңызға ие емес. Оны бір 4-ші, 5-ші немесе бір 100-ші, 50-ші қойып қоятын адамдар да бар. Ол да дұрыс емес. Төсек қатынасы бұл еркек пен әйелдің қарым-қатынасындағы махаббатты бір-біріне жаңалап, махаббатты бір-біріне арттырып отыратын айрықша тәсілдердің бір тәсілі. Сондықтан да пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям әйелдер қауымына не деді? Егер тандырға нан жауып жатсаң да, күйеуің сұрайтын болса, төсекке шақыратын болса, онда төсекке келгін деді. Не, бұл негізгі мәселелердің бірі. Бірақ негізгі мәселе осы ғана деп айтпаймыз. Бұдан да өзге маңызды мәселелер бар. Бірақ бұл да бір маңызды мәселелердің бірі екенін жадымыздан шығармауымыз керек. Сол үшін жаңағы Ибн Аббас радиаллаху анху айтады, әйелім маған қалай әдемі безеніп жүруін қаласам, мен де әйеліме солай безеніп әдемі болып жүргенді қалаймын дейді. Оны қайықтан алдым десе, Құрандағы бір аяттың тәпсірінен солай алдым деп ол кісі айтады. Яғни, ерлі зайыптылар бір-біріне әдемі болып, иіс суларын себіп, үстерінен жағымсыз иістерді кетіріп, әдемі болып жүріп, төсекке жақындаса да, басқа қылса да, бір-біріне деген махаббатын әрқашан ойлап жүрулері тиіс. Бұл әрине екі жаққа да тиісті, екі жаққа да қатысты болған мәселе. Сосын, өздеріңіз байқасаңыздар, бірінші біз еркекке немесе әйелге осылай айтып отқан болсақ, енді екі жаққа да қатысты түйткілдер деп жатамыз, қате түсініктер деп жатамыз. Соңғы қате түсінік, біз ойлайтын қате түсінік. Ол мәселен, ерлі зайыптылардың арасында мынандай мәселе. Әйел болсын, ол еркек болсын. Отбасыдағы әрбір кіші, үлкенді кішілі барлық мәселені әке-шешеге жеткізіп тұру, бұл әке-шешеге бір жақсылық жасау сияқтыдыр. Бір әке-шешемен сөйлескен кезде әйелінің бір кемшілігін айтып жіберу, мәселен, бір әкеңнің немесе шешеңнің көңілін көтеремін деп әйелдің кемшілігін айтып жіберу. Немесе әйел қауымында мәселен, әке-шешесімен сөйлесіп жатқан кезде, әкесімен сөйлесіп жатқан кезде бір қандай да бір уақыт жоқ жүр. Сөйлейтін сөзім бәрі таусылды да. Сөйлейтін сөзім барлығы таусылды. Сөйтіп жаңағы күйеуінің бір қателігін айтып жіберу деген сияқты мәселелер бұл өте дұрыс емес нәрсе. Ерлі зайыптылардың отбасы бір кішігірім бір мемлекет. Оның ішіндегі сырлар ол ішкі сыр болып қалу керек. Қазақ не дейді? Бас жарылса бөрік ішінде. Қол шынтақсынса дей ма? Жең ішінде дейді. Ол ішінде қалу керек, іште қалу керек. Сонда неге біз бұлай деп жатырмыз? Өйткені сіз мәселен әйел болыңыз, немесе сіз тыңдаушы жақ еркек болыңыз мәселен, әке-шешеңізге айтатын болсаңыз, мәселен еркек әйелін жамандап әке-шешесін айтатын болса, әке-шеше ата-ене әйелді жаман көріп қалады. Ал еркекке жаңағы өзінің жаңағы жаман қылығы көрінген әйелі бір күліп қараса, оны ұмытып та кетеді. Тура сол сияқты әйел де сондай. Мына ерлі зайыптылардың ортасында бір-бірімен жаңағы бір кішкене ғанадан кейін бір аз арзымаған уақыттан кейін ұмытылып кетеді. Бірақ ата енеге ол жаман болып қалады. Жаман күйеу бала, жаман келін болып қалады. А сіз өзіңіздің жұбайыңыздың, сіздің семьяңызда, сіздің отбасыңызда жаман адам болғансыз қалайсыз ба? Әрине қаламайсыз.
Өйткені сіздің әйеліңіздің абыройы сіздің абыройыңыз. Сіздің ал әйелдер қауымына айтатынбыз. Төркіндегі күйеуіңіздің абыройы сіздің абыройыңыз. Егер де сіз мәселен төркініңізде күйеуіңізді жамандап-жамандап абыройын түсіріп тастасаңыз, оның абыройы түсуімен бірге сіздің де абыройыңыз түсіп жатыр. Еркекке де сондай нәрсені айтамыз. Ей еркек қауымы, егер сіз келіншегіңізді әкешеңіздің алдында жамандап-жамандап-жамандап тастайтын болсаңыз, онда ерлі ненің алдында әкешеңіздің алдында сіздің де абыройыңыз түсе біледі. Соны жадыңыздан шығармаңыз. Бұл жайлы, бұл осы мағынада хадистер де бар. Еркек ерлі зайыптылардың ортасындағы сырды сақтау жайлы. Көп деген хадистер келген. Қазір мен анық бір хадистің лебізі есіме келмей жатқанда кейін айтпадым. Бірақ өте көп хадистер келген. Жалпы отбасы аман болсын. Әр бір еркек, әр бір әйел отбасындағы амандықты, отбасының татулығын бірінші орынға қоюымыз керек. Сонда ғана біздер қоғамды құрамыз. Көпшілігіміз мәселен Қазақстанның тәуелсіз болғанын қалаймыз, Қазақстан тәуелсіздігі мәңгі болғанын қалаймыз, қазақ халқы іргесі мығым мемлекет болғанын қалаймыз Қазақстан мемлекеті. Бірақ оның жаңағы іргесі мығым болуы отан отбасынан басталады деген қағиданың үстінде құралатынын жадымыздан шығарып жатамыз. Отан отбасынан басталады. Отбасыңыз мығым болса, сіз отанның мығым болуына, отанның бекем болуына үлес қосқан боласыз. Алла Тағала амандығымызды берсін. Алла Тағала әр бір ерлі зайыптыға махаббат берсін. Әр бір балашаға әке шешесімен бірге өсіп өнсін. Хәзә валлаһу әлем. وصلى الله على نبينا محمد. المروة كمبانياسا بزبين برگه بولنزدار قاجلارغا جسالغان قزمت بز үшін мәртебелі құрмет.